Ортаға. Сіздер болдыңдар ма? Хорошо. Хорошо. Болдыңдар ма? Are you ready? Ready? Керемет. Болды. Болды ма? Жоқ. Бірінші отыр, отыр, отыр. Так, балалар, бірінші топтан бастаймыз. Мынандай тапсырма. Бір бірімізді бағалаймыз осы жерде. Әрбір бір топты бағалау керек. Қолымызда не бар бізде? Бағдаршам. Бағдаршам бойынша баға береміз. Сондықтан бір бірімізді сынауымыз керек. Жарай ма? Жақсы, бірінші бөлшектер тобы аяқтады ғой, бірінші аяқ. Сөйлесін, балалар. Не дейді? Балалар, қолмен көрсетпеңдер, қаламен көрсетіңдер. Балалар, тыңдаңдар. Айсұлу. Тыңдаңдар. Біз діңгектерді суретімен орналастырдық. Бірінші діңгек 0,1 денсаулық сақтау діңгегі. Екінші діңгек 0,18 қоршаған ортаға байланысты. Келесі діңгек Адам денсаулығы, иә? 0,23 ол қоршаған ортаға байланысты адам. Келесі 0,25 ол айналысу, спортпен айналысу. Келесі 0,5 өмір салты байланысты. Жақсы. Балалар, бірінші мәтінді оқып алайыншы дауыстап. Мен айтса, өйткені түсініксіз болады. Мен туралы айтып қаламын. Ерген, Ерген, бірінші мәтінді оқып алайық. Дауыстап оқышы. Дауыстап оқы. Ерген, күте тұр. Мәтін, жұмыс істеген мәтін не туралы? Адамның сыртқы келбеті мен өмір салты оның ішкі дүниесінен хабар беріп тұратыны ертеден мәлім. Адамның сүйкімді, өнерлі, тартымды болуының өзі ұстанған өмір салтына тәуелді. Адам денсаулығының 1/2 бөлігі оның өмір салтына байланысты. 17-20% қоршаған ортаға, аймақтың экологиялық және климаттық географиялық ерекшеліктеріне, 18-22% тұқым қуалау себептеріне. Біздің денсаулығымыздың тек 8-10% ғана денсаулық сақтау ұйымына тәуелді. Қазақстанда 4 миллионнан астам немесе халықтың 1/4 бөлігінен астамы күнделікті спортпен айналысады. Спортпен үнемі айналысатын адам қимыл қозғалысты аз жасайтындарға қарағанда 2 есе жұмыс атқаруға қауқарлы болады. Сыртқы келбетімізді жақсартқымыз келсе, өмір салтын да жақсартамыз. Жақсы. Осы мәтін бойынша жұмыс жасады. Енді қолға жеңдер, балалар, рахмет. Бір мәтін үш топқа берілген, бірдей мәтін. Балалар, тез-тез, уақыт тығыз. Онда қысқаша айтып кетіңдерші, таблицада не? Мынау не таблица? Кім таблицаны айтады? Аида, айта қойшы таблицаны. Ерген, дауысын шақырады. Ол 0,7, оған те ол 1, 10, 100 және де мың. Бөлгіштері, иә? 0,17, 1, 10, 100, 10. Оны қайталама, олар бірдей, иә? Бөлгіштері бірдей олардың. Жақсы, рахмет. Жақсы, Келесі. екінші топ. Тағы ма, тағы? Иә, анда тағы бір сан, 4 миллион. Текста 4 миллион туралы бар. 4 миллион бөлу 0,25 тең 4 миллион бөлу 125 тең 4 миллион бөлу 1/4 тең 4 миллион 4,4 тең 16 миллион астам Қазақстанда барлығы, иә? Өте шарқы, иә? Жақсы. Рахмет. Жақсы. Бағасын беріп балалар. Ал бағасын беріп. Қазір баға. Қандай Бір баға балл. бересіздер? Бәрі жақсы. Келесі топ. So the Бағалаймыз, дауыстаймыз. appearance of a person depends on the lifestyle he leads, Казаков? To improve your appearance and image. Eat fruit and vegetables. Drink water. Play sports. Okay, nice. Sleep 8 hours. Sleep 8 hours, okay. Stay positive. It's very important to stay positive. And? Don't eat fast food. Don't drink soda. Don't be lazy. Don't be lazy, yes. Thank you very much. Well done. So please assess the number 2. Бағасы қойыңдар. Ал бағаны қойыңдар, үшінші топ шыға қойыңдар. Thank you. Қолмен көрсетеді, қаламмен. Адамның сыртқы келбеті өмір салтын туралы айтылған. Тыңдаңдар, тыңдаймыз. Денсаулық үшін біз спортпен шұғылдану керекпіз. Қазақстанда 4 миллионнан астам адам спортпен шұғылданады. Негізгі ақпараттарымыз, иә? Қазақстанда 4 адам денсаулығының 1/2 бөлігін өзінің өмір салтына байланысты. Сыртқы келбетімізді жақсартқымыз келсе, өмір салтымыз жақсартымыз керек. Сонымен қандай қорытындыға келдіңіз балалар? Жаңа мәтін бойынша не істеуіміз керек екенбіз? Денсаулықты сақтау үшін біз спортпен шұғылданамыз. Иә, сендерге мен бір тағы да қосымша сурет берген болатынмын, оны жеке алып тастадым. Не себептен оны алып тастадыңдар? Себебі ол өмір салтына жатпайды. Иә, да, не деп ойлайсыңдар сонда? Не қандай сурет болуы мүмкін? Ол саяхатқа шығу. Иә, саяхатқа шығатын кезде, ел аралайтын кезде алатын нәрсе, иә? Жақсы, тамаша. Бағасын бере қойыңыз балалар. Ал баға қоя қойыңдар.